Ер есімі ешқашан ұмытылмайды. Бұл кеңес үкіметі әскерінің Ауған жерінен шығарылғанына 31 жыл. Осыған орай бүгін Тараз қалалық әкімдігінде ауғандық қардагерлерге құрмет көрсетілді. Түрлі сый-сияпат табысталды. Ауған жеріндегі соғысқа Жамбыл облысынан 2232 сарбас қатысып, оның 71-і шат елде көз жұмды. Қазір облыста 1000-ден аса ардагер болса, оның 450-і Тараз қаласында. Бүгінгі жиында олардың бір қатарын қала әкімі құттықтап марапаттады. Сол аласапыранда сап түзеген сарбаздар қазір 50-60 жасты еңсерген ел ағалары. Бүгінгі бейбіт күнде бұл батырларды елеп ескеру, құрмет көрсету дәстүрге айналып келеді. Жергілікті билік өкілдерінің бастамасымен іске асып жатқан іс-шараға мұнымен нүкте қойылмайды. Әрине, игі бастама ертең де жалғасады.